Ұлытау халқының 13% міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде мүлдем жоқ. Соның ішіндегі 7000-нан астам адамның жарнасын жұмыс берушілер аудармаған. Соның кесірінен тұрғындар қажетті ем-домын ала алмай отыр. Мәселен, өңірдегі тілшіміз Айзада Оразхан тарқатсын. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне көңілі толмайтындардың бірі Жезқазған қаласының тұрғыны Еркебұлан Нұрланов. Өткен жылы жол апатына түсіп, жарты жыл жұмыссыз қалған. Оған осы аралықтағы жарнасы төленбеген. Нәтижесінде емдеу мекемесі қызмет көрсетуден бас тартыпты. Отбасылық амбулаториялық ауруханама барам. Сол жерден тұрып жолдама алғым келеді травматологқа. Өткен қазір жолдамасыз қабылдамайды. Маған сізге жолдама бере алмаймыз деген анықтама берді. Не себепті? Сіздің соңғы 6 айдағы есеп шотыңызға түспеген дейді да. Мен сонда не болмаса өле береміз бе? Көңілім толмайтыны, адамның денсаулығы бар уақытында керек барлығыне, салығы керек, өзі керек, сен айналайынсың. Ал енді шамалы ауыры бір жылға іс жарамсыз болпасаң, сен қажет болмай қалады екенсің да. Ұлытау бойынша медициналық мекемелерде 2022 000-нан астам тұрғын тіркеуде тұр. Олардың 30 000-ға жуығы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде сақтандырылмаған. Жарна төлемегендер көшін облыс орталығы бастап тұр. Жезқазған қаласында мұндай азаматтардың саны 15 000 шамасында. Бізде мына тегін медициналық көмектің кепілдену көлемі деген бар. Бұл сақтандырмаса да халық өз төңірегінде бірінші көмектің барлығын ала береді. Яғни жедел жәрдемін бірінші кезекте көрсетілетін, өзінің учаскелік дәрігердің кеңесін ешқандай кедергісіз ала береді. Бірінші кезектегі анализдердің барлығын негізінде тапсыра береді. Ал сақтандыру жүйесіне енгізілгенде бұл жоспарлы түрдегі медициналық қызметтерге қолжетімді негізі болу үшін сақтандыру мәртебесіне ие болу керектігін айтқымыз келеді. Биыл ғана жұмысын бастаған әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының Ұлытаудағы бөлімшесі облыс басшылығымен бірлесіп кешенді жұмыстарды бастап кеттік дейді. Аймақтағы 32 медициналық мекемемен 25 миллиардқа жуық теңгеге келісім шарт жасасқан. Бұл қаражаттың 17 миллиарды кепілдендірілген тегін медициналық көмек көрсетуге жұмсалса, қалған сомаға өңір тұрғындары міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында ем-дом қабылдауы тиіс. Сонымен міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне төлем жасамағандардың дені кәсіпкерлер және өзін жұмыспен қамтып отырғандар болып отыр. Бұған қоса 7 000-нан астам ұлытаулық жұмыс берушінің кесірінен сақтандырылмапты. Енді борышкер санатындағы жауапсыз деп саналған мекемелер мен салық департаменті айналысатын болады. Айзада Оразхан, Нұрлан Бақыт, Жібек жолы, Ұлытау облысынан.